және ғылым министрі апта басында парламент қабырғасында есеп берген. Мәселе көп әрине. Біз Асхат Аймағамбетовтен бірнеше сауалымызға жауап беру сұрадық. Асхат Қанатұлы, сіз басқаратын министрліктің қарайтын мәселесі өте көп. Орта білім бар, жоғары білім бар, сондықтан бүгін тек орта білім туралы әңгіме қозғасақ. Мен шынымды айтсам, бірінші сұраққа нені таңдарымды білмедім. Бірінен бірі өткен маңызды болып көрінді. Сондықтан мен оны өзіңізден сұрағым келеді. Мысалға, мен ойлағанда бірінші кезекте үш ауысымды мектептерді ойладым. Мұғалімдердің жалақысын ойладым. Кітаптардың, оқулықтардың сапасы туралы ойладым. Қазір ауылдарда лабораториялардың мүлдем жоқтығын ойладым. Солай кете береді. Сіз не айтар едіңіз? Енді мен айтарым, білім саласында шешу талап ететін сұрақтар жеткілікті. Айтады ғой қазақтар, ауруын жасырған өледі дейді. Сондықтан біз ештеңен жасырмаймыз, ол мәселелердің бәрін білеміз. Кең жолақты интернет десек, 21 жылдың соңына дейін Шалғайдағы аудан ауылдарымыз осы интернетпен қамтамасыз етіледі. Біз интернеттен де осы мектепке әкеп қойсақты да ішіндегі мәселелер бар. Ол бірақ қана точка, екіншіден интернет болып тұрған өзінде тарифный план дейді, соның өзін ақшасын үнемдеймін деді, азына қоспай қояды. Одан кейін ол қосылғаннан кейін ішінде вайфайы да жоқ, басқасы жоқ. Сондықтан осы мәселенің бәрін біз тиісті жұмысты істеп жатырмыз. Екінші, бұл үш ауысымды жаңағындай апатты жағдайдағы мектептер. Нұр Сұлтан қаласына барсақ, мектеп 1200 балаға арналған, 4000 бала оқып жатыр мысалы. Ол балаларға оқымақты ойлы, ішіне мектептің өзіне аман есен кіріп шығудың өзі бір күш. Сондықтан әрине де осы мәселелер бүгін білім сапасына үлкен кедергі жасап отыр. Біз оны білеміз. Сондықтан біріншіден бюджет үлкен қаражат бөліп отыр. Осы 3 жылдың ішінде біз 350-ден астам мектеп салдық, бірақ бұл жеткіліксіз. Сондықтан келесі бюджет міне жақында мәжілісте бекітілді. Сонда қомақты қаржы қарастырылды ол бір. Екіншіден тек қана бюджетке ғана қарап отырмай, біз инвестиция тартуымыз керек. Жылдың соңына дейін 60 жекеменшік мектепті біз беретін боламыз. Үшіншіден оқулықтар мәселесі. Бұл өте маңызды мәселе. Шын мәнінде ішінде кеткен қателіктер де бар. Жалпы бағдарлама бойынша сұрақтар да жеткілікті. Бұны біз бірнеше тәртіппен істеп жатырмыз. Біріншіден бұл авторларды оқыту, бұл жаңағы сараптаудан өткізу мәселесін қайта қарау, оларды сертификаттау. Үшіншіден ішіндегі бағдарлама. Барлық мәселе сол бағдарламаға байланысты. Ол сол баланың жасына сай болу керек, оның психологиясына сай болу керек. Ол бала оны қорталатындай ақпарат беруіміз керек. Келесі мәселе ол ұстаздардың мәртебесі. Мемлекет басшысы тамыз конференциясында Қасым Жомарт Кемелұлы тиісті тапсырмалар берді. Соның ең маңыздысының бірі 4 жылдың ішінде ұстаздардың жалақысын 2 есе көтеру. 2 триллионнан астам қаржы қарастырылды. Бұл өте үлкен, қомақты, ешқашан былай бөлінбеген қаражат деп айтуға болады. Магистрлар бізде өте аз. 5-6 мың магистры бар, 500 мың мұғалім ішінде. Сондықтан ол магистрларды мектепке тарту үшін айына 25 мың теңге үстемақы беруді көздеп отырмыз. Және де мынау жаңадан келген жас ұстаздар, біздің әріптестеріміз, оларға тәлімгерді тағайындап, сол бір жыл бойы сол тәлімгер жаңағы жұмыс үшін айына 17 мың үстемақы алатындай қылып, ондай мәселелерді қолға алып отырмыз. Жасыратын жоқ, осы уақытқа дейін бәрібір де мұғалімдерді жаңағы функциясына жатпайтын жұмыстарға жегу бізде болды. Шалғайдағы үлкен қалалар демек, мұғалімдер жазады. Әлі күнге дейін қағаз сатып аламыз, кеңсе тауарларын аламыз. Бәрібір басқаша бір дұрыс өркениетті қарым қатынасқа көшетін кездің бір контурларын айта аласыз ба? Жалпы өзіңіз мұғалімдермен, мектепте жұмыс істейтін мұғалімдермен хабарластырасыз ба? Қалай олармен байланысыңыз сіздің? Бұл өте маңызды. Біз қабылдаған шешімімізді кабинетте отырып қабылдамауымыз керек. Сондықтан мен келгеннен бастап, бірінші күннен бастап, күнде-күнде, бір күн болмайды, мен ұстаздармен кездеспейтін. Қарапайым мұғалімдер шақырамыз біріншіден, екіншіден сол жұмыспен айналысатын завучтарды шақырамыз, үшіншіден мектеп басшыларын шақырамыз, төртіншіден менеджер болып жүрген бүгін және де басқа эксперттерді шақырып, сол жан жақтан қарастыру керек. Келсе пішкен тон келте болмайды дейді ғой, солай сияқты. Ең бастысы бізді сынайтын, сын пікір айтатын сол мұғалімдерді біз теріп аламыз да, сол мұғалімдерді шақырамыз. Жалпы Фейсбукта, Инстаграмда, Ватсапта, басқа жерде сын пікір айтып жүрген мұғалімдерді біз жинадық.
бірге сөйлестік, ол мұғалімдер, жанашып жүрген мұғалімдер. Әрине. Ерігіп жүрген ешкім жоқ. Сондықтан ол ұстаздарымызға, әріптестерімізге айтып түсіндірсең, көп мәселені біріншіден түсінеді. Өйткені көп мәселе ақпарат жетпейді. Екіншіден, ол жақсы ақпарат өзімізге де келеді. Сондықтан бірге бүгін осындай жұмыс істеп жатырмыз. Министр мырза, уақыт бөлгеніңізге рахмет, сәттілік. Рахмет.